өтеді уақыттың мамалсыздан. Өз өзіммен сырласым жалғыздан. Бұл 22 жасар Азамат есімді жігіттің халықтың ықыласына бөленіп жүргеніне біраз уақыт болды. The Kitchen Songs есімді лақап атпен тыңдармандарға танылған өнерпаз сапалы ән жазуда алдына жан салмайды. Оның музыкалық стилін Tropical House пен жұмсақ джаздың үйлесімі деп айтуға болады. Ал шетелдік Біркеніш есімнің астарында не жатыр? Ас үй болды, өлеңдері жатыр, қағазда жазылған. Сосын ойландым, қалай қоям ба деп атымды. Қазақ тілінде, орыс тілінде онша естілмегендіктен ағылшынша қойдым, The Kitchen Songs деп. Тағы бір сөйтіп қойған себептердің бірі, мысалға жай ат қойсам, өзім атымды алатын болсам, адамдар мысалға түсінетін еді, мынау баланың аты осында екен деп. Ал The Kitchen Songs дегенде адамдар іздене бастайды. Музыкалық атауын осылайша жұмбақтап қойған жігіттің бейнебаяндары да ерекше. Азаматтың батыс стиліне жақын даусын тыңдап отырып, тыңдарман көз тартар табиғатта түсірілген видеодан шабыт алады. Мысалға сырласуды тыңдап көрсеңіздер, ол сол үшін арналған өлен. Мысалға бір жаққа кетіп бара жатып тыңдайтын, фонда тыңдайтын, мысалға сөйтіп қатты мазаламай, былай жүрекке жағымды естілетін әуендер, әуен қып жасағым келді өз басым. Сосын ойланып отырып ойландық, не болады, мысалға осыған не көрсетсек болады адамдарға деп. Сосын табиғат аясында түсіре бастадық, өйткені өзіміздің қаламыз, өзіміздің табиғат аямыз өте күшті болғандықтан. Азамат жас салым тыңдармандарына ұсынар сыйы бар. Өнерпаздың алғашқы таспасы солай деп аталады. Ішінде көптеген жанрлар болады. EDM жанр болады, мысалға поп, R&B, көптеген рэп ішінде болады. Солай деген қазақ тілінде ойнақ сөз. Мінекей солай дегенді білдіреді, және сол ай дегенді білдіреді. Өйткені айналайынды жазып біткеннен кейін бір айдың ішінде жаңағы өлеңдерді жазып шыққанмын өзім. Азаматтың алғашқы үнтаспасы шамамен 14 әннен тұрады. Сондай-ақ The Kitchen Songs жақын арада тәп-тәтсің әніне бейнебаян түсіруді жоспарлап отыр. Жадыра Жалдыбаева, Сержан Мелдихан, Headliner. Ән сондай тәп-тәтсің, әптәттісің, ей, бұрын мұндай болмап еді, сенен басқасы қателік. Жүрегім ішімнен өртеніп, күйіп барады, бар әлем қатқан мұздай еріп.